Жұмыс күнін заңсыз ұзартқандар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Мәжіліс бүгін әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске осындай өзгеріс енгізіп құжатты бірінші оқылымда мақұлдады. Заңда кәсіпкерлер құқығын қорғауға қатысты тармақтар да бар. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин заң талабы бизнесті заңсыз қысымнан қорғауды күшейтетінін баса айтты. Мәселен, енді прокурордың қаулысын орындамаған лауазымды тұлғалар жауапқа тартылады. Оларды әкімшілік жауапкершілікке тарту мерзімі 2 айдан 1 жылға ұзартылды. Депутаттар тым қысқа уақытта кінәлі шенеуніктер жауапқа тартылмайды дейді. Тәжірибе көрсетіп отырғандай, бұл да жазаның бұлтартпастығы қағидатын елеулі түрде жояды. Мұндағы мәселе тексеру нәтижелеріне мемлекеттік қызметкерлердің әрекеттеріне шағымдану процесінің ұзақ уақытты болу болып табылады.